Құрметті көрермен, келесі тыңдайтын кітаптарыңыз «Сен неге кедейсің?», «Сен неге қарыздарсың?» Әсет Мұқашбеков, Қастер Сарқытқан. Бұл кітапта жетістікке жету жолдары, мақсатымызға жету үшін қандай әрекеттер жасалу керек, және сол жолда жоспардың маңызы қандай деген сияқты көп деген мотивациялық кеңестер беріледі. Ал біз жалғастырамыз келесі бөлім. Кедейшіліктің 5 себебі. Адамдардың байымауының 5 себебі бар. Олар мыналар. 1. Адамдардың байымауының 1 себебі баюға болатыны туралы еш уақытта ойланбайды. Ойланбағаннан кейін осы бағытқа қарай қадам басып әрекет қылмайды. 2 себебі баюға болатыны жайлы шешім қабылдамайды. 3. Істейтін істі үнемі ертеңге шегеру жоқшылықтың шылауынан шыға алмаудың 3 себебі. Келесі, көрсе қызарлықпен көзіне түскен нәрсеге қызығып, лездік мауқын басып сатып ала беру, кедейшіліктен шыға алмаудың 4 себебі. Келесі, кедейліктің 5 себебі, уақытша болса да, болашақты болжаудың, мақсатқа жетудің, нақтылы жоспарының жоқтығы. Кедейлік пен жоқшылықтың 1 себебі, баюға, молшылыққа жетуге болатыны туралы еш уақытта ойланбайды. Ойланбағаннан кейін осы бағытқа қарай қадам басып әрекет жасамайды. 5 нәрседен 5 нәрсені артық деп біл. 1. Өлімнен тіршілік артық. 2. Аурудан саулық артық. 3. Жұмыс бастылықтан, яғни мәжбүр түрде мағынасында, еркіндік артық. 4. Қарттықтан жастық артық. 5. Кедейліктен байлық артық. Егер де нақтылы өміріңізді өзгертіп, молшылық пен тоқшылықта өмір сүргіңіз келсе, елестету арқылы жасайтын ойша бөгеттен басқа бөгет жоқ екенін, жан дүниеңіз бен ұқсаңыз болғаны. Молшылық пен байлық біз өндіріп, өсіріп жатқан заттар емес, және осылай екен деп ойлауымыз да емес. Егер біздің ақыл есіміз бен ойымыз аз-маз баршылықтың өзіне де разы болып, жоқшылыққа сенсе, еті үйренсе, онда қалған өміріңіз де түк өзгермей-ақ осылай өтеді. Қайталап айтайын, біз санамыз бен ойымыз қабылдай алатын нәрсені өзіміздің қалауымыз бойынша ғана іске асыра аламыз. Ең жаманы, ғарыштан келетін молшылық пен байлықтың келер жолын санамыз бен ойлау жүйеміздің жүдеулігінен жауып тастаймыз. Біз молшылық пен байлық туралы санамыз бен ойлау жүйемізді біртіндеп өзгерте алсақ керемет болар еді. Онда алдыға жылжығанымызды байқау қиынға соқпас еді. Өйткені алдымен ойлау жүйеміз өзгереді, сонан соң мінезіміз әдетке айналмақ. Уақыт өте келе, өзімізге қажетті нәрселердің бәрі жанымызда жүргенінен сеніп, осы сенім арқылы ойымызды іс жүзіне асыра бастаймыз. Тағы қайталайым, не ойласақ, сол болады. Өз-өзімізді қалай бағалаймыз? Сіз осы шексіз әлемдегі жаратушы жаратқан пендесінің біреуі ғанасыз, бар болғаны осы. Сіз жеке адамсыз және адамзатсыз. Сіз басқа адамдар сияқты ақиқатсыз және қайталанбайтын адамзат қоғамының құндылығысыз. Адам баласындай басқа жетілген тіршілік иелері бар ма? Сізден артық құндылық бар ма? Қандай құрметке ие болуға лайықпыз? Егер сіз аздаған ғана бақыт жеткілікті деп есептесеңіз, онда сіздің мүмкіншілігіңіздің де ұсақ болғаны. Керісінше, өзіңіздің бұдан да жоғары мәртебеге лайықты екеніңізге сенімді болсаңыз, және молшылықтың айналымын біреулерге қызмет істеу арқылы қолдап отырсаңыз, онда өзіңізге жоғары тұрмыс деңгейі мен шексіз бақытты өмір бойы тартып үйіре бересіз. Егер де біреулердің есебінен байып, молшылыққа қол жеткізем десеңіз, онда өзіңе өзің ор қазғаның. Бұл өзіңді өзің өлтірудің төте жолы. Осының түбі қайыршылық пен жоқшылыққа кептірейді. Есіңізде болсын, сіз басқа адамдар сияқты молшылыққа малына аласыз. Оның жолы басқа біреулерге көмектесу. Сол арқылы өзіңізді де, басқаларды да бақытты етесіз.
адамның тағдырын болжау үшін балгер не көріпкел болудың қажеті жоқ. Тек қана бір сұрақ қойсаңыз жеткілікті. Өмірдегі басты мақсатың не? Осыған қалай жетпексің? Егер осыны 100 деген атанан сұрасаңыз, 99-ның жауабының мөлшері былай болады. Менің жақсы өмір сүріп, өзімше бақытты болғым келеді. Сырттай қарасаңыз, жақсы жауап. Бірақ тереңірек үңіліп қарасаңыз, жетістікке жетудің жолдарының, мезгілінің, әдістерінің нақтылы мақсаты жоқ адамның жалпылама жауабы. Егер адам өзінің өмірін өзгертемін деп шешім қабылдамаса, тіпті ол кітап оқысын, семинарларға қатысын, дәулетті адамдармен араласын, бәрібір ештен өзгермейді. Олар тек қана жалпылама жоспарлайды. Әйтеуір түбінде бір жетістікке жетемін ғой деп, өзін өзі жұбатады. Бірақ та мен осыны қайтсем де істеймін деп, нақ айтпайды. Белгілі бір шешім жоқ. Нақтылы мақсаты, жоспары бар адам белгілі бір шешім қабылдай алады. Егер не істейтініңізді анық білмесеңіз, молшылық аспаннан келіп өзі түспейді. Тек қана алдында айқын мақсаты, осыны іске асыратын жоспары бар адам ғана кездесетін кедергілердің бәрін бұзып өте алады. Өзіңіздің алдыңызға нақтылы мақсат қойыңыз. Осыны қағазға түсіріңіз. Көзіңіз үйреніп, санаңызға сіңіп, көңіліңізге жатталып қалсын. Осы мақсатқа баратын әрбір қадамыңызды есептеңіз, анықтаңыз. Осы жоспарыңызды қолма-қол іс жүзіне асыра бастаңыз. Сонда өзіңіздің болашағыңызды қалай ойласаңыз, солай болады. Сондықтан да өзіңіздің өміріңіздің қалай болатынын қазір анықтаңыз. Сіздің кім екеніңіз, кім болатыныңыз ойлау жүйеңіздің сапасына байланысты. Осыны іске асырсаңыз, өзіңіздің ойыңызды, сезіміңізді, істің нәтижесін толықтай, ауыздықтай аласыз. Өмірдің мақсаты танып білу емес, іс-әрекет дейді Гексли. 1. Жеңіске бір қадам қалғанда жеңіс келеді. Жоқтың артында бар тығылып жатады. Өз қателігіңді талда, жетістікке жетуді ойла. Табыс тесіктен де келеді. Қаласаң болады. Келесі, табысқа талпынған ғана жетеді. Табыс жүгірген сайын жақындай түседі. Басқаларға сенім мен табандылықты ұялады. Ойың іске асқанда арманың орындалады. Өзің жалаң аяқ болсаң да арманың асқақ болсын. Өткеннің бәрін өртеп өшір де жоспар жаса. Адамдардың көзін жеткізем деп тырыштанба, нақты болғанын, қалай болатынын дәлелде. Жаныңды салсаң да өзіңдікін ал. Не жеңіс, не өлім. Әрбір сәтсіздік осындай сәттілікке жетелейді. Жоқшылық сәтсіздіктен кейін өзгеріп шығады. Өзін өзі жеңілдім демейінше ешкімде жеңілмейді. Мәреге бірінші жеткен, басын жалған мен бастаған. Қалауың қарқында болса, табиғат өзі көмектеседі. Қалауың сәтсіздігіңді жеңіске айналдырады. Санаға өзіміз мойындайтыннан басқа бөгет жоқ. Өз бақытсыздығының жаратушысы болма. Сенімі жоқ ой, өлі қиял. Байлықтың бастауы, сәтсіздіктің емі – сенім. Келесі істейтін істі үнемі ертеңге қалдыру. Еріншектен салақтық, салақтықтан надандық, бірінен бірі туады, жоғалар сөйтіп адамдық, шәкәрім. Істі кейінге қалдыруымен тоқ мейлісудің әсері қандай болады? Бұл біздің даму жолындағы бөгетіміз. Өзімізді өзіміз ар-ұятымыздың алдында алдап ақталуымыз. Еріншек адам еш уақытта бақытты бай болмайды. Істейтін істі істеп тастаңыз. Тоқ мейілсу де істі ертеңге қалдырудың бір түрі. Бірақ та өзіңіз оны сезбейсіз. Өмірдің жеңіл жолын іздейсіз. Кімнің де болмасын өз өмірін, тұрмысын жақсы жаққа өзгерткісі келетіні бәрімізге мәлім. Бірақ та бұны әркім өзінше іске асырады. Біреуі түк те істемей байсам екен деп армандайды. Бірақ та жоқтан бар пайда болмайтыны сияқты осы ой арман күйінде қала береді.
Адамдар молшылыққа шомылудың орнына сылтауларды таба береді. Уақыт болған жоқ, ай күн дұрыс емес. Тым тәуекелге барып, барлық жиған тергенімен айырылып қаламын. Келесі жылы көремін. Осылайша шобалаңдатып, сөз бұйдаға салып, алғашқы қадам күннен айға, айдан жылдарға сағышша созылып шегерле береді. Адам тіпті баюға болатын жолды көріп, сезіп тұрса да, бұрынғы әдетінің құлы болып қалады. Адамдардың көпшілігі бір орнында шеңберді айналғандай, айналып, өмір сүруін жалғастыра береді. Басқа біреудің санамызға тигізетін әсері бар ма? Басқа біреу біздің жүріс-тұрысымызды, қалай өмір сүру керек екенімізді айтып мұжыңдай берсе, жанымыз жай таппайды. Жаратушы әр қайсымызға қайталанбас, өзіміз ғана бейлейтін сана бергенде, мүмкін әркім өз өмірмен өзінше ойласын дегенді көздеген шар. Сана ақыл жоқ болса, хайуанша өмір сүрермек. Адамның сырты, дене жаралысы, нәпсісі айуанмен анық теңдес. Бөлектігі жалғыз-ақ таза ақылда, әлін келсе жол тапта, осыны емдес шәкәрім. Өз ақылыңызды, санаңызды, өміріңізде қолдана отырып, қандай болмасын шыңға шығуға мүмкіншілігіңіз бар. Адамның даналығы да осы. Жаратушы берген құқықты қолдана білуде бұғып жатыр. Дана адам дегеніміз, өзінің санасын қалауынша толықтай пайдаланып, бөтен біреудің осы ағымға араласуына жол бермеу. Бірінші қарағанда, табыс жинаған байлығымен ғана есептелетін сияқты. Расында, молшылық пен байлық маңызды, бірақ та нақтылы марапат өзінің ләззаттанғаныңды, қанағаттанғаныңды сезіну. Мысалы, Эйнштейн далайық. Ол өмір бойы бай болған жоқ, бірақ та табысқа жетпеді деп айталамыз ба? Адамзаттың алып тұлғаларының ерекшеліктері ерінбей еңбек етіп, өздерінің мақсаттарына жетіп ләззаттануларында. Нағыз байлық ақшамен ғана есептелмейді, басқа да рухани байлықтар жеткілікті. Байлық деген ұғымға адамның өз тағдырын, өзі шешетін қасиеттері мен шексіз бақыттылықтың не екенін сезінетін денсаулығың мен мамыражайлығың да кіреді. Адам санасы сенген, көз алдына елестеткен мақсаттарының бәрінен де ерінбей еңбектеніп, құмырсқа сияқты алған бетінен қайсарлықпен қайтпаса, жетпей қоймайды. Өз жұмысыңызды жан тәніңізбен беріліп істеңіз. Күнгі істейтін істі еріншектеніп, еш уақытта ертеңге қалдырмаңыз. Көрсе қызарлық. Көзіне түскен нәрсеге қызығып, лездік мауқын басып сатып ала беру, кедейшіліктен шыға алмау. Адамдардың басым бөлігі әрбір тапқан тиынын лезде жұмсап, қарызға және несиеге дүние алуға бейім тұрады. Егер де осы әдетіңізден құтылмасаңыз, сізде еш уақытта ақша болмайды, баймайсыз. Үнемшілдікті әдетке айналдырыңыз, ақшаны бет алды шашпаңыз. Байлыққа баратын жолда аңсап тұрсаңыз, ол жол базарға барғандай, қарапайым әрі түзу. Ол негізінен мына екі сөзден тұрады: ынтаңыз бен үнемшілдігіңізден. Уақытыңызды бет алды сырап қылып, ақшаңызды рәсуа қылып, шаша бермеңіз. Өз уақытыңыздың да, қаражатыңыздың да қарымтасы барынша қайтатындай етіп, ақшаңыз бен уақытыңызды жұмысқа жегіңіз. Мүмкіншілікті ұтымды пайдаланыңыз. Адам табиғатында өмір сүруге керекті жан таластың тұқымы салынған. Осы өмір үшін жан талас адамзаттың алға жылжып дамуының басты себебі. Туғаннан өлгенге дейінгі аралық пенде үшін алма кезе қайталанып жататын сынақ алаңы. Осы өмір үшін күресте біз баға жетпес тәжірибе жинақтаймыз. Осы күресте алдымызға қойған мақсатымызға жеткізетін даналық, күш, қуатқа ие боламыз. Өмірде жолы болмаған пенделер өздерінің өмірлерін жеңілдің астымен, аурудың үстімен өткізгісі келеді. Олардың түсінбейтіні өмір осыларды езіп жіберетіні. Өмірдің шырғаландарына қаймықпай, қасқайып қарсы тұру үшін мықты мінез, айқын мақсат, нақтылы жоспар болу керек. Өмірдің мәнін түсінгеннен кейін біз осы мақсатқа жетелейтін күрестің шартын қабылдаймыз.
Нәтижесінде ерінбей еңбек етіп, көрсе қызарлықтан беталды тапқан табысыңызды оңға солға шашып, қарызға кіре беруден құтылмай, мақсатқа жетуге болмайтынын түсінеміз. Егер де басқа біреулерге, жоқ жітіктерге, жетім жесірлерге өндірген өніміңізді, қамқорлығыңызды шын ниетіңізбен, ықыласыңызбен ұсынсаңыз, сіздің табысқа жетудегі мүмкіншілігіңіз арта түседі. Адамдармен араласып, қарым-қатынас жасағандағы ниетіңіз көп жағдайларды анықтайды. Басқаларға шын ниетіңмен жәрдем берсеңіз, онда өзіңіздің табысқа жетуіңізді жылдамдата түсесіз. Жамандықтың да, жақсылықтың да қарымтасы бүкіл әлемдік әділеттілік заңына сәйкес адамнан емес, Алладан қайтатынын санаңызға сіңіріп, миыңызға қашап жазып алыңыз. Өткен қателіктер мен кемшіліктерді қалай қабылдау керек? Еш нәрсе істемейтіндер ғана қателеспейді. Нәтижесінде бір қадамда алға жылжымай, өзінен озып кеткендерге қызғанышпен қарайды. Озғандар тәуекелге барғандар. Өткен кемшіліктер мен қателіктерді тәжірибе жинаудың мүмкіншілігі деп қабылдау керек. Сіздің күшті не әлсіз болуыңыз өзіңіздің іштей дайындығыңызда, көңіл-күйіңізге, елестеткен ой өрісіңізге байланысты. Табыстың негізгі себебі неде? Өмірге қалай қарайсың, өмір саған солай қарайды. Не ексен соны орасың. Біздің іс-әрекетіміз ой өрісіміздің нәтижесі, ал біздің іс-әрекетіміз басқа адамдардың сезіміне, көңіл-күйіне, іс-әрекетіне әсер етеді. Қалыпқа түсу дегеніміз белгілі жүйеде ойлауға әдеттену. Бұны үйренуге, жинақтап жүйеге түсіруге болады. Бұдан шығатын қорытынды біз өзіміздің көңіл-күйіміз бен ойлау жүйемізді бақылауға алып, көрсе қызарлығымыздан арылып, өз өмірімізді өзіміз басқара аламыз. Табысқа шығатын ақылы мен қабілеті бар адамдар елімізде толып жатыр. Бірақ оларды алдыға қарай итермелейтін, болашаққа уақытша болса да арналған жоспарлары жоқ. Біреудің табысқа қолы жетіп, ал енді біреудің тығырықтан шыға алмауының себебі неде? Осы сұрақтың жауабын адамзат баласы жаралғаннан бері іздеуде. Бұл сұрақтың жауабы адамның мінез-құлқының жақсы және келеңсіз жақтарының астарында жатыр. Өзіңнің тұлғаңды толықтай білу, өзің туралы барлық білгеніңнің жиынтығы. Бұл бәрімізде де бар қасиет. Бұл адамдар қалай жүреді, сөйлейді, ойлайды, қалай іс-әрекет қылады, тіпті десеңіз өмірге деген көз қарасында анықтайды. Сіз көргеніңіздің бәріне бірдей сене бермейсіз. Керісінше, неге сенесіз, соны қана көресіз. Бір демеге сенген кезде ғана барып, оны көресіз. Сіз өзіңіздің елестетуіңіз, сенуіңіз, қабылдауыңыз бойынша ғана әлемдік ақиқатты өзгертіп барып, егер өзіңіз жақсы, қабілетіңізге сеніміңіз мол болса, бұл сіздің әлемге деген көз қарасыңыз. Бұл өзіңіздің болашағыңыз бен мүмкіншілігіңіздің сондай-ақ кедергілер мен келеңсіздіктерді бағалай білуіңіздің әдісі. Сіз айтасыз, жарайды, бұл да ауқымды жоспарымның бір бөлігі деп. Осылайша өзіңізді кедергілерден азат етесіз. Сізді ұстап тұру мүмкін емес. Біреуге еліктеу сіздің өміріңізге қатты әсер етеді. Бір ғылыми зерттеу институтынан мынандай қызық ерекше жағдайды анықтаудың реті келді. Қазіргі атақты болған адамдар бала кездерінде табысқа жетіп, даңққа бөленген адамдардың өмір баяндарын оқып зерттеген екен. Нәтижесінде өздері сезбесе де, оларға жас кездерінде шабыттандырған тұлғалар сияқты болуларына автоматты түрде бағдарлама жасап жазылып қойған. Еліктейтін аса маңызды тұлғалар өзіңнің атаның, егер атаның еңбекқор, адал, қайырымды жақсы адамдар болса, олар сіз үшін кіршіксіз болып, солар сияқты болуға талпынасың. Құрметті көрермен, тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. Келесі бөлімдерді жіберіп алмас үшін арнаға тіркеліп, қоңырау шалып басып қойыңыздар.